Больницадамын, сосын хабарласам. Сен текстпен жазсаң, тезірек сияқты ғой. Осы қызды көрем деп емделуге келдім. Типа. Типа емес, саған шынымен емделу керек. Көңіл күйің жоқ қой. Алия Алматыға кетіп қалды. Аяқ астынан барып таң қалдырмайсың ба? Қыздар батыл жігіттерді ұнатады. Бағана мен неге келді? Нең бар онда? Меньше знаешь, крепче спишь. Мұрынбоқ бір свидетель пайда болды. Соны тауып алып, показанияңды қайтып ал деп түсіндіру керек. Қалайсыңдар? Ән айтқан адамдар тұтықпайды. Ғылыммен дәлелденген. Шығыңдар. Ей, мынаның қанты түсіп кетті. Тәтті керек. Не қарап тұрсыңдар, тез. Е, ол ұзақ әңгіме. Осы проблема көп болды. Біздің досымызға көмек керек болып тұр. Ізет, тез, тез. Е, айтып жатыр ғой, өзің ғой сөз бөліп қайта қайта. Болды, групповой кетесіңдер бәрің. Е, а че, мен тоқалдан тудым ба, не тақпайсың ба, не маған? А сен вообще уайымдап жүрген жоқпын ба? Талғат! Әндетіп айт! Диабет досымыз бар еді. Кәмпитіңді соған бере тұр. Ауылдың маңы терең. Ой.